Менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен байланыста мен Дана, және бұл каналда мен сіздерге ақша жайлы, қаржы сауаттылығы жайлы, инвестиция, акциялар, қор нарығы туралы өте қарапайым тілде түсіндіретін боламын. Жалпы қазіргі таңда байқасаңыздар, YouTube'та, Reels'та, TikTok'та әртүрлі әлеуметтік желілердің барлығында трейдинг, инвестиция, қор нарығы, акция, ал, сат, ақша тап деген сияқты офферларды өте көп көріп жатырсыздар. Бірақ шындығына келген кезде ол не нәрсе? Мүмкін ол сізді алдайтын нәрсе ма, мошенничество ма, әлде финансовый пирамида ма деген сияқты ойлармен өте көп адамдар инвестицияның күшін білмей жүр. Жалпы менің телеграм каналым бар. Сол телеграм каналда күнделікті әртүрлі инвестицияға тиімді акциялардың тізімін тегін беріп отырам. Осы видеоның астында сілтеме тұр, сол каналға тіркеліп алуды ұмытпа. Ал олай болса кеттік. Инвестиция дегеніміз не? Жалпы инвестиция дегеніміз бір сөзбен алғанда сіздің қолыңызда бар ақшаны жаңа ақша алып келуге жұмыс жасатқызу. То есть, ол дегеніміз сіз барып үй алсаңыз болады, машина алсаңыз болады, бір әшекей алсаңыз болады, немесе сол ақшаңызды қор нарығына салу арқылы, акциялар арқылы көбейтсеңіз болады. Қазақтардың қалып қойған бір стереотипі бар. Ең күшті, ең керемет бизнес модель. Мен барып бір бөлмелі квартира сатып алсам, оны арендаға өткізіп қойсам, және ай сайын 200-300 мың теңге табыс тауып, жұмыс істемей тып-тыныш отырсам деген. Бірақ егер де сенің дәл қазір ондай квартира алатын ақшаң жоқ болса, не істеу керек? Бұндай сәтте ақшаны қалай таба аламыз? Әрине, бұл моментте сіздерге көмекке инвестиция келеді. Қазақтардың ойындағы стереотипті инвестиция ол недвижимостьқа, жылжымайтын мүлікке ақша салу. Бірақ мен айтып жатқан нәрсе, ондай үлкен суммасыз да ақшаңызды көбейтуге болады. Және ол үшін не істеу керек? Әлемдік алпауыт компаниялардың акцияларын сатып алу керек. Ол күнделікті сіздер көріп жүрген Apple, Tesla, Amazon, Alibaba, Pinduoduo, Procter Gamble, бәріміздің үйімізде тұрған сол Ferry, сол Comet'ті шығаратын компаниялардың акциялары. Сол акцияларды арзан кезінде сатып алып, қымбат кезінде сатып, осының разницасынан ақша табатын болсаңыздар, сіздер инвестициямен айналысып жатырсыздар. Бұл қарапайым тілде айтқан кезде машинаны немесе үйді арзан кезінде сатып алып, қымбаттаған кезінде сатумен тең болады. Бұл жерде сіздерде сұрақ туындауы мүмкін. Мен ол үшін налог төлеймін ба, ол заңды ма деген сияқты. Әрине, бұл да сіздің жеке меншік құқықтық акцияңыз болғандықтан сіз оның пайдасынан міндетті түрде налог төлеу керексіз, және де ол сіздің атыңызда тіркеледі, декларацияға жазылады. То есть, мысалы, менің 2 бөлмелі пәтерім болатын болса, мен декларацияда жазам. Менің 2 бөлмелі пәтерім бар, және 20 штук Apple-дың акциясы бар деп. Яғни ол менің иелігімде тұрған меншіктік менің дүнием. Және сол акцияны сіздер алып біреуге подарокқа сыйласаңыз болады, біреудің туған күніне немесе басқа да іс-шараларға сыйлық ретінде ұсынсаңыз болады. Жалпы инвестицияны бір сөзбен айтқан кезде ол акцияларды арзан кезінде сатып алу және қымбаттаған кезінде сату. Ал енді инвестициялық портфель дегеніміз не? Қарапайым тілде ешқандай жаңағы ETF, облигация деген сияқты қиын сөздерді қолданбай-ақ, инвестициялық портфельді мен бір сумка деп айтатын едім. Сумканың ішінде сіздерде фрукты болуы мүмкін, овощ болуы мүмкін, оның ішінде шай болуы мүмкін, оның ішінде тәттілер болуы мүмкін. Осы сумка ол сіздің ертеңгі күнгі болашағыңыздың бір кепілі. Яғни, мысалы, осыдан 10 жыл бұрын Nvidia компаниясының акциясы $1 құраған болатын болса, қазір 1 штук акциясы $180 құрайды. Мысалы, осыдан 10 жыл бұрын мен өзімнің сумкама 100 штук Nvidia акциясын алып қойсам, дәл қазір мен ештеңе жасамасам да, менің $18,000 капиталым болатын еді. Сол сияқты сіздер алдағы 5 жылдықта, алдағы 10 жылдықта сондай капиталға жету үшін қазірден бастау керексіздер. Сіздің сумкаңызда жаңағы фрукты, овощи, тәттілер, шайдың болуы, ол түрлі инструменттердің болуы. Мысалы, акция, облигация, ETF, алтын деген сияқты. Жалпы, қор нарығында, біздің үлкен базарымызда инструменттер өте көп. Ең маңыздысы, сіздер өздеріңіздің сөмкелеріңізге дұрыс инструменттерді жинау керексіздер. Неге? Себебі, мысалы, қарапайым тілде базарға барып, срок өтіп кеткен продуктыны сіздер алмайсыздар ғой. Сол сияқты сіздердің инвестициялық портфельдеріңізде уақыты өтіп кеткен, құндылығы жоғалған акциялар, облигациялар болмауы керек. Сондықтан сіздің инвестициялық портфеліңіз жүйелі түрде нақты қажетті инструменттерден құрылған жүйелі портфель болуы қажет. Инвестициялық портфель деп барып Фортебанктың, Каспийбанктың 10 штук акциясын сатып алып, мен инвестициямен айналысамын, менің инвестициялық портфелім бар деп
қабылдау ол өте қате. Неге? Себебі инвестициялық портфельде сіздің қандай да бір акцияңыз өскен кезде екінші акцияңыз орын толтырып отыру керек. Сол сияқты бұл жерде алтынға да инвестиция салу қажет. Акцияда да, алтында да баға әрдайым қозғалыста жүреді. Нарықта ақша или акцияда жүреді, или алтында жүреді. Көп адамдардың ойынша алтынға инвестиция салсаң, ешқашан ұтылмайсың. Алтын всегда в тренде, алтын всегда қымбаттайды. Бірақ та алтынның да кейбір кездері кішігірім құлдырау моменттері болуы мүмкін. Сол сәттерде сіздің дұрыс ақша табуыңызға көмекке келетін инструмент ол жүйелі түрде инвестициялық портфельді дұрыс құру. Ал не үшін сол инвестициялық портфельді сіздерге дәл қазір құру керек? Себебі қазіргі таңда уақытқа, адамға, ситуацияға ешқандай артық қаражатты талап етпейтін, бірақ сіздерге табыс көзін бере алатын бірден бір мамандық ол инвестиция. Жалпы орыстарда сөз бар: богатый человек всегда как-то связан с биржей дейді. То есть, историяны қарайтын болсаңыздар, Forbesке кірген тұлғаларды, әлемдегі ең бай адамдарды қарайтын болсаңыздар, олардың ешқайсысы компания ашып, сол компанияны өсіруден байымаған. Олардың барлығы инвестиция арқылы, яғни акцияларды арзан кезінде сатып алып, қымбат кезінде сату арқылы байыған болатын. Даже мен айтпасам да, сериалдардан, кинолардан көрсеңіздер болады. Мои акции взлетели деген сөздер сіздерге бала күндеріңізден таныс болуы мүмкін. Сол себепті ертеңгі күні тырнақтарыңызды тістеп қалмас үшін, ертеңгі күні өкініш сезімі болып қалмас үшін, қазірден инвестицияның не екендігін түсініп, инвестициямен айналысып бастаңыздар, міндетті түрде өзіңіздің инвестициялық портфеліңізді құрыңыздар. Дәл қазір инвестицияны бастағыңыз келеді, бірақ қандай акцияларды алу керегін білмейтін болсаңыз, мен сіздерге арнайы PDF файл дайындап қойдым. Соның ішінде менің портфелімде бар акциялардың тізімі тұр. Сол файлды тегін алғыңыз келетін болса, видеоның астында менің телеграм каналыма сілтеме тұр. Сол телеграм каналға тіркел, сол жерде барлығын салып қойдым.